Қостанай облысында жолды сапасыз жөндеген мердігердің басы дауға қалды. Қазақ Дорстрой серіктестігі 4,5 шақырым жолды қайтадан өз ақшасына жөндеуі тиіс. Оның құны 443 миллион теңге. Компания оған да келісіп отыр. Бірақ тапсырыс беруші мемлекеттік мекеме ақауларды қараша айына дейін уақытылы түзеген жоқ деп мердігерді сотқа берген. Енді жол жөндеушілер мемлекеттік сатып алудың қара тізіміне ілігуі мүмкін. Қос тараптың пікірін тыңдап қайтқан өңірлік тілшіміз Гүлнұр Мұратқызы тарқатады. Екатеринбург Алматы тас жолының 50 шақырымына 2019-2020 жылдары орташа жөндеу жұмыстарын жүргізуді тендерден Қазақ Дорстрой компаниясы жеңіп алған. Жоба құны 2 миллиард 300 миллион теңге. Бірақ істі Қазақ Дорстрой қосалқы мердігерге табыстайды. Ал сеніп тапсырған адамы жөндеуді шала-шарпы жасаған. Субподрядчик, кажется, сделал. Ну, немножко недобросовестно, может. Қосалғы мердігер жұмысын тиянақты жасамады. Енді барлық ақауларды өзіміз жөндейміз. Ешкімді алдап қашып кеткелі жатқан жоқпыз. Тек қараша айына дейін жұмысты тындыруға уақыт жетпеді. Солтүстік аймақта қыс ерте басталады. Тапсырыс беруші Қазақ автожолдары серіктестігі жөндеуден өткен жолдың 45 километрін қабылдап алды. Ал қалған 4,5 шақырымына тағатын мін көп. Бір жыл өтпей жатып көктемде асфальт бұзылып, тас жолда ойық шұңқырлар пайда болған. Физико-механические параметры. Асфальтты бетонның қоспасы физикалық механикалық талаптарға сай емес. Тығыздығы бос болғандықтан арасына су жиналды. Сондықтан жол бөліктерінде ақаулар пайда болды. 800 метров 2020 года. 800 метрге жуық жол жиегін қиыршық таспен нығайту жұмыстарын қабылдаған жоқпыз. Өйткені қалыңдығы ені бойынша геометриялық параметрлер сақталмаған. Мердігер компания өз ақшасына, яғни 443 миллион теңгеге ақауларды түзеуге тиіс. Бұл жұмысты олар былтыр қараша айында тындыруы керек еді. Бірақ жол әлі күнге сол ойық шұңқыр күйінде жатыр. Төзімі таусылған тапсырыс беруші жол жөндеушілерді сотқа беріпті. Подали в банк о изъятии банковской гарантии. Компанияның банктік кепілдігін тәркілеу жөнінде банкке талап қойдық. Банктік кепілдікке қойылған 132 миллион теңге қаржысы келісім шартты орындамаған үшін тәркіленуі тиіс. Сондай-ақ сотқа Қазақ Дорстрой жауапкершілігі шектеулі серіктестігін мемлекеттік сатып алуға жосықсыз қатысушы деп тануға талап арыз бердік. Жол жөндеуші компания тапсырыс берушілердің мұндай шағымымен келіспей, оларды сотқа арызданды. Бар ақауды түзеуге тағы да уақыт беруін сұрайды. Ауа райына байланысты жөндеу жұмыстарын аяқтай алмай қалдық деп ақталуда. Енді бұл даудамай сотта жалғасын табады. Гүлнұр Мұратқызы, Қайрат Елеусізов, Атамекен бизнес арнасы, Қостанайдан.